Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Мен кішкене ғана бастадым Майнкрафтты ойнап, сосын Бағана кішкене ойнаған. Асқабақтың басында ол видео түсіргім келіп кетті. Големге керек болады. Аналарын алып алмайсың ба? Кел, қой, бол. Кішкене дауысын көбейтіп қой. Сен басып қой. Мынаны жарағын тонадым. Ол мынандай шықты ғой алдымыздан. Бұны бағана көріп қойдым ғой. Достар, мен каналыма Дидар KZ, каналға жазылып, лайк басып, колокольчикті шертіп кетіңіздер. Ал біз видео түсіреміз. Шертіп басып едік. Біз сіздер үшін күніге видео шығаратын боламыз. Аха. Міне, күніге 3 күнде алты видео шығаратын. Не алдым мен? Черный. Нұрсұлтан, кішкене игровать етейік кәдімгідей. Мен бұл заттардың көбісін бонусный сундук арқылы алдым. Ойындағы. Барлығын не? Барлығын емес. Барлығын. Инвентарымдағы төсек. Ал кеттік. Ақырындап қайт. Кәдімгі выживание жасай берейік. Мен осы эндер портал болады. Нұрсұлтан, өзің ойын туралы айтшы. Менің видеом. Келесіде видео қоспай қоямын. Дұрыс. Видео қоспасам дұрыс болады. Бағана сиыр көрдім, өлтіріп алайық. Я, пыстырып жіберейік. Ай, жоқ. Түлкі? Түлкі шықты. Достар, Бедварсты түсірейін ба? Бедварс қана түсірейін ба? Или Ойбай ма, не? Сұңқыр. или осындай Майнкрафтта түсірейін ба? Комментке жазып кетіңіздер, егер сіздерге ұнаса. Осыны жалғастыра береміз. Қос жасайсың ба? Ең нұрау жалғастырамыз. Сен шығатын жалғастыр. Мен жалғастырамын. Егер подписчиктерге ұнаса. Подписчиктер шешеді ғой енді бәрін. Менің Достар, каналыма тіркеліп кетіңіздер, бірақ мен теріп достар, сіздер шешесіздер ғой енді. Сіздер ғой енді. Дидар, сенде қанша подписчик? А? Білмеймін. Нөл шығар. Көбейтейік па? Достар, подписчиктер. Менде екі Маған подписчик бар. жазып кетіңіздер. Ютубқа мен жаңадан келдім. Лайк. Қайдағы жаңадан келген жоқсың? Жаңадан келдім. Бұдан бері түсіріп. Бір-ақ ай болды. Қайдағы? Бір жыл мезгілінен асып. Достар, мен інім бос сөйлей береді. Қудырып. Мен қазақ Қанша? Күзде бастадым, уже қыс қой. Күзде бастадым. Достар, мен маған жазылыңыздар. Жазылмаймын. Мен көп қазақ не? Қазақ ютубын көбейтейік. Қазақтарды қолдайық. Кім Хьюброн біледі? Нұрсым, алдын реклама жасамай адамдарға. Кешірім сұраймын кішкене. Ал кеттік. Осы жақта жүреміз. Шығу керек еді. Шықсаңшы енді. Нұрал, дауысын басшы. Ана ұшатын біл ма? Ұшатын шықса? Топырақ не қазып отырсың? Шықпаймын ба далаға? Шықпайсың. Шығармайсың. Шығайық далаға. Шықпайсың. Ақырын. Жоқ, тез. Ал, достар. Қанша Ол минут мен тағы біреуін. Ана қарап тұрған жерде не болады? Ал. А, Дидар, ана теріп алсай. Дидар. Теріп алсай. Си. Тамақ болады ғой. Міне. Ана жақта да дар да бар. Жоқ, жеп тастады. Жеп тастады. Жаман мынау. Ягодалар. Бірақ ол қарынды. Қарын тойдырады. Бәрібір жаман. Алмадың сен. Алдым. Достар, Бұларды егіп тастайсың ба? Комментке жазып кетіңдер. Кімге Майнкрафт ұнайды? Кім, кім Маған. Кімге қандай ойын ұнайды? Маған ең қатты ұнайтын Аа. Майнкрафт. Құм жеп кеттім, иә. Қанша тау болды? Мына бірде 3-4 тау берді. 30 тау жиналды. Инвентарымдағы керексіз заттарды лақтырып тастайын. Бүйтіп лақтыра берсең. Мына бүйтіп лақтыра аласың. Ағаштар егіп, егіп, егіп. Сиырды өлтіріп. Обалға сиыр. Көті боқ екен ғой. Нұрсұлтан. О, міне. Как раз құмды жер. О, не қазбайыншы песок. Я? Терезе жасауға келесі. Болашақта. Болашақта Майнкрафт ойнайды. Иді прикол. Айтайын ба? Менің каналымда 3 подписчик болған, оның біреуі шығып кеткен. Тағы да біреу қосып кеткен да, шығып кеткен ғой. Сол саған прикол ма? Шығып қосыла берген ғой, есепті. Сол саған прикол ма? Шығып қосыла берген ғой. Міне, Бірақ қосылады ма, қосылсын да. Шығады ма, шығып кетсін ба. Осы вид. Прикиньте, маған бір кезде Айшуақ қос мен видеоларымды естіген ғой. О, бірнеше бір стак, екі стак. Е, ма. Екі стак, екі стак. Дидар, не қайық жасау сен? Құт, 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 құт. Ал кеттік. Кәдімгі выживание. Верстак бар ма сенде? Тез, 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 тез. Суды еппемсің. Жындысың ба сен? Майнкрафтты бұзып көрейін дегенмін. Ал достар, кеттік. Шахта іздейік, шахта әдемілеп. Железник болып алу керек, нормально шахта іздеп. Прикиньте. Бір алтын болмаған да. Салтым сразу сынып қалды. Кетеді ма? Бір екі скелеттермен шайқасам да салт сынып кетеді да. О, бля, деген ба. Достар, қазақ ютубын дамытайық. Бан айтқан да. Ютуберлер көбейіп жатыр. Бұрында орысша сөйлеген ютубер, қазақ ютуберлер қазақша сөйлеп жатыр. Мен бұрында орысша Достар, маған сөйлейтінмін. жазып кетіңіздер. Мен бұрында орысша сөйлейтінмін. Қазір орысша да, ағылшынша да білемін. Енді бастадық. Сосын неше түрлі блоктар түсіруге де болады маған. Дидар бір мод жазайын деген, ол жазмай қойды, ол компьютермен ноутбукқа ғана жазылады екен. Нұрсұлтан, қош. Мен бұны кешке қарай түсіріп отырмын. Артық дауыстарға кешірім сұраймын. Кешірім сұраңыз. Алып кеп угольдардың бәрін қазақ. Е, Қанша ма, уголь болып кетті? бір жерде көп уголь тұр ғой. Аха, бір жерде көп уголь шығады. Қанша болды? Көш. Қазір көреміз. Типа. Міне. Угольдар бітпейді ғой. Алтын қазатын шығар шынында. Әлі көп. Факел жасайсың, бір. Мен креативте алсам. Только выживание ғой біздікі. Иә, достар. Мен Бұны бірнеше бөлімге бөлемін. Мен выживание күшті дамыған. Біз драконды өлтіретін шығармыз. Драконды өлтіреміз, бірақ Оп оңай ма? Иисусительмен қырыспайтын шығармыз, достар. Сендер маяктан сызық шықпайды екен ғой. Шығады. Шықпады, мен креативте алып көргенде шықпады. Сен оның астына бас керекті заттарды қоюың керексің. А, желез сорт қою керек қой. Иә. Маяк жасаймыз, бірақ ештеңе шайқаспаймыз, достар. Дидар, креативтен аласың ба маякты? Өзім жасай алатын. Майнкрафт кәдімгідей. Маяк жасау білмейді екен. Көріп отырсыз, маяк қалай жасайды. Маякты қалай жасайды? Білмеймін. Железо керек шығар. Көп зат керек оған. Достар, жазып кетіңіздерші Қанша минут қалды? 10 минут комментарийға. болды. Маякты қалай жасайды. Бүгін кішкене ғана выживать етейік. Келесі ауыл іздеп көреміз. Мен бір жерде екі мирда бірден ауыл тауып алғанмын. Қасымда тұрады. Дидар, бас киім ба жасап алсай? Аяқ киім ба? Шерсть. Шіркін, тапон сынып жатыр. Достар, Бедварс түсірейін ба, или Скайблок түсірейін ба, или бір блок түсірейін ба? Скайблок Айтып бір блок кетіңіздер. түсіре алмайсың. Е, Дидар, мен саған бір мод жазып бере аламын. Скайблокты қосуға болады ғой бізге. Білем. Скайблок түсірейін ба, достар? Жазып кетіңіздер. Менің де Нұраундтан канал бар. Соны тіркеліп кетіңіздер, бақ болса. Телефон жоқ. Үштік кісінің телефон. Достар, сосын мен тағы да біраз видео түсіремін. Не түсірейін, айтып кетіңіздер. Бедварстан қандай челлендж түсірейін? Форт салу түсірсіз. Бүгін тағы да түсіруге болады. Форт салу челлендж түсірейін ба Бедварстан? Вот минутым аз қалды. Бір екі ақ минут қалды, Дидар. Қарным деген ашып кетті ғой. Жүгіре алмай қалғансың. Дидар, нан толтырады. Қарасаң, жүгіре алмай қалғансың. Нан толтырады, Дидар, нан жеп. Қой. О, досым. Қой. Сені 3 жыл бойы көрмей келдім ғой. Қой сені. 6 миллион жыл бойы. Нан жедім. Нан жесе қарын тояды. Нұрау, айтшы, нан жесе қарын тойып кетеді ғой. Деп мынандай мынандай Басыңа асқабақ киіп алсай. Асқабақ боласың. Ягодалар жейміз. Жеп болмайсың ғой шу ягода. Дидар, қыпа толтырады ма тамақтар? Бір блок, Қарынды не істеген кезде ше? мен бір блок түсіремін. Нұрау, бір блок түсірейік та кейін ше. Өз телефоныңыз болғанда ма? Жоқ. Анау Майнкрафтта блок манго. Да. А? Нұрау? Қай блок манго? Майнкрафт бесте ма? Крафт ма? Жоқ. А, Нұрау. Істеп көрейік, иә? Дауыстап сөйлеші. Достар, біз Майнкрафт ойнап тастамыз аха. Ой, оны неғып айтады. Достар, бір блок түсіруге болады, иә, Нұрау? Анау неге жүктеу? Дидар, мен саған бір мод жазып бере аламын, істеп берейін ба? Керек емес. Бір Өзім, тұзақтан өтесің. өзім істеп. Елин сияқты ше, тұзақтардан өтесің. Дауыстап сөйлеші. Білмеймін. Достар, менің видеом аз ақ уақыт болады, оған кешірім сұраймын. Кішкене минустар болады. Ал, достар, бүгін біз не істедік, айтып кетейік. Боқ істедім. Қазір. Видеом салынбайды. Қарататынға істеп жатсың ба сен? Видео. Видео ғой бұл. Достар, бүгін біз шахтаға бардық және Болды, қазір 20 ресурстар таптық. 10 секунд. Біраз нәрселер жасадық. Ал сонымен, достар, бүгін біз көп зат жасадық. Сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен. Айдар KZ және жанындағы інілерім. Ал, сау болайық.